Санеева компаниясы болашағы зор бағыттарға аса мән береді. Осы орайда Санеева компаниясының әр бизнес серіктесі үшін болашақтың бастамасы болатын стратегия жасап шығарды. Санеева компаниясының стратегиясы жеті басымдықты қарастырады. Коттедж қалашығы адамдарға ең қолайлы, табиғат аясында орналасқан, қауіпсіз әрі барлық жағдайы жасалған ортаны қамтамасыз етеді. Коттедж қалашығында мақсаты бір: Санеева компаниясының бизнес серіктестерінің өмір сүретін ортасы. Білім әр тұлғаның дамуының, табысты болашақтың стратегиялық негізі болғандықтан, білім беру әдісі жаңа инновациялық әдістерді енгізе отырып жүзеге асырылады. Мектеп заманауи талапқа сай жабдықталған. Білім алушы мен оқытушы үшін барлық материалдық жағдай жасалынған білім ордасы болмақ. Мектепте жастайынан бизнес ойды қалыптастыру әдісімен оқытылады. Рухани және материалды байлыққа апаратын бағдарлама негізге алынады. Балабақшада әр бала үшін сенімді, қауіпсіз, белсенді орта қамтамасыз етіледі. Барлық ойын алаңы, тіл үйірмесі, сурет салу, музыка сабағы және театрда ойнау, гимнастика. Баланың әр арманы ескерілетін мамандандырылған үйірмелер болады. Стратегиялық бағыттың ерекше басымдығы: мешітте әрбір мұсылманның рухани дамуы үшін барлық жағдай жасалынған. Мешітте негізгі намазхана, дәрісхана бөлмелері бар. Санеева компаниясының бизнес орталығы жаңа заманауи технологиямен жабдықталған. Әр бизнес серіктестің уақытын құрметтей отырып, бизнес орталықта әр лидер жеке бөлмемен қамтамасыз етіледі. Компания президенттерінің бөлмесі, басқарма мүшелерінің VIP бөлмесі, конференция залы, VIP кездесу бөлмесі, балалар демалатын орта, мейрамхана, VIP мейрамхана, кофехана, бизнес орталықтың шатырында орналасқан демалыс орны. Массаж бөлмесі, жаттығу залы әрі сұлулық салоны, фото және видеостудия, шығармашылықты дамытатын үйірме орталықтары, жер асты паркингі қамтамасыз етіледі. Санеева компаниясы табиғи жолмен денсаулықты жақсартуды дәріптегендіктен, сауықтыру орталығы табиғи ем сулары кіргізілген жуыну бөлмелері, массаж рәсімдері, сұлулық салоны, спа рәсімдері, сұлулық бойынша жеке кеңес беру бөлмесі, шағын мейрамханасы болады. Сауда орталығы демалыс уақытыңызды тиімді әрі көңілді өткізу үшін жанұялық кішігірім саяхат орны болмақ. Жер асты паркингі, танымал брендтер орналасқан шоурумы бар. Сұлулық салонында ең үздік визажисттер істейді. Сауда орталығында әр шоурумда арнайы стилисттер сіздің кешіңіздің ең көркемі болуыңызға көмектеседі. Балалар алаңында арнайы тәлімгерлерге белгілі уақытта балаңызды сеніп тапсыра аласыз. Ойын сауық орталары, кинотеатр, мейрамханалар, кофеханалар, вип демалыс бөлмелері, көңіл көтеретін ойын сауық орталықтары сіздерге қызмет жасайды. Санеева компаниясының стратегиясының әрқайсысы әр адамның ең басты армандарын қамтиды.